Сәлеметсіздер ме, құрметті менің алтын оқырмандарым. Ардақтың тігін шеберханасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай екі түрлі матадан әдемі құрақ құрайтын боламыз. Құрағымызды бастамас бұрын менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Қажетті маталар мен өлшем бірліктер. Көлемі 25x25 болатын ақ және көк матамыздан 2-2 штуктан қажет болады. Мінекей осындай көлемі 25x25 ақ және көк матамыз қажет. Және бұларды бір-біріне беттестіріп, түгін төмен қаратып беттестіріп аламыз. Және де ағының артын дәл осылай сызып аламыз. Мінекей. Екеуін де дәл осылай сызып аламыз. Мінекей. Енді осы екі сызықтың екі жағынан тігіс түсіретін боламыз. Сызықтың екі жағынан түсіреміз. Мінекей. Осы екі сызықтың жағынан тігіс түсіріп тігеміз. Мінекей екеуін де тігіп алдық. Енді осылардың ортасынан қиып шығамыз. Мінекей бүкіл сызық бойынша қиып аламыз. Мінекей қай жер сызылған ручкамен соның барлығын қиып шығамыз. Мінекей сол кезде бізде бір жағы ақ, бір жағы көк, төрт бұрыш шығатын болады. Құрағымызға қажетті мінекей маталарымыз дайын. Енді осыларды орналастыратын боламыз. Мінекей орналастырып алдық. Енді мына төрт бұрышындағы бұрыштарын осылай өзгертсек те болады. Мінекей ол кезде басқа узор шығады. Мінекей қарап тұрсаңыздар. Немесе жаңағыдай қойып қойсаңыздар болады. Енді бұл құрағымызды біріктіріп тігетін боламыз.
Тігіп болғаннан кейін тігістерін міндетті түрде өтекпен бастырып алатын боламыз. Мінекей менің құрағым дайын болды. Екі түрлі матадан өте әдемі құрақ шықты. Өте әдемі әрі ерекше, бірден көзге түсетін құрақ. Егер де менің осы құрағым сіздерге ұнаған болса, маған тіркеліп, лайк басып, комментария жазып, қоңыраушадағы все батырмасын баса кетіңіздер. Сау болыңыздар.